сәлематсыздар ма сегізінші сынып оқушылары бүгінгі сабағымыздың тақырыбы алгоритмді құру сабағымыздың мақсаты есептердің моделін құру алгоритмді құрастыру псевдокод жазу және блок сызба құру сабағымызды бастамас бұрын өткен материалды есімізге түсірейік алгоритм деген не алгоритм дегеніміз берілген есептің шығару жолдарын реттелген амалдар түріне келтіру базалық алгоритм құрылымдарын атаңдар алгоритмнің негізгі базалық құрылымы сызықтық тармақталған және циклдік болып табылады алгоритмді жазу тәсілдерін атаңдар алгоритмді жазу тәсілдері вербальды символды және графикалық болып табылады есептің математикалық моделін құру үшін блок сызба және псевдокод қолданған ыңғайлы Блоксыз ба дегеніміз алгоритмді жазудың графикалық тәсілі ал псевдокод дегеніміз алгоритмді бір біркелкі жазуға арналған белгілеулер мен ережелер жүйесі бүгінгі сабағымыздың мысалдарын қарастырайық бұл мысалдарды біз өткен сабақта стандартты форматта қарастырған болатынбыз ал бүгін осы мысалдарды басын сызуды және псевдокодын жазуды қарастыратын боламыз бірінші мысалға назар аударайық функцияны кестелеу алгоритмін құру берілген функциямыз а б аралығында егер аның мәні минус екіге аштың мәні нөл бүтін оннан екіге бұның мәні бірге тең болған жағдайды қарастыратын боламыз Икстің мәні нөлден кіші болса игрик тең қосылған бір ал x нөлден үлкен не тең болса игрик тең минус екі функциясына сүйенеміз берілген есептің псевдокодына қарастырайық кез келген псевдокод түйінді сөздермен жазылады басы берілген параметрлерді сипаттаймыз а тең минус екі аш тең нөл бүтін екі б тең бір Циклдың басы X тең а б аш үшін қайталау циклін қолданамыз шартты тексереміз егер икс нөлден кіші болса онда игрегіміз тең X қосылған бір әйтпесе игригіміз тең x азайту екі тің мәнін шығарамыз енді блок сызбасына назар аударайық блок сызбада біздер графикалық тәсіл арқылы жазатынымызды білеміз басы эллипске жазылады берілген параметрлерімізді сипаттаймыз циклды қарастырамыз шартты орындаймыз егер шарт ақиқат болса бірінші функцияны жалған болса екінші функцияны қолданамыз игриктің мәнін шығарып осылайша біз блок схемамызды аяқтаймыз екінші мысалды қарастырайық бір жасушалы амеба әрбір үш сағатта екі жасушаға бөлінеді үш алты тоғыз он екі тағысын сол сияқты 24 сағатқа дейін қанша амеба болатынын анықтайық псевдокодқа назар аударайық алдыменен алғашқы сағаттың мәнін жазамыз и тең үш амиобан бірге тең бастапқыда цикл басы шарт уақыт 24 сағатқа дейін яғни и кіші не тең жиырма төртке осы шарт ақиқат болғанша циклымыз орындалады амеба екесе есе артып отыр себебі бір жасуша екі жасушаға бөлінеді амебаның санын шығарамыз келесі уақытты қарастырамыз уақытымыз үшке артып отыр демек и тең и қосылған үш енді осы псевдокод бойынша пайтын бағдарламалау тілінде программасын қарастырайық I тең үш амеба тең бір шартымыз while и кіші не тең жиырма екесе артады амеба санын шығарамыз ай үшке артады. Бағдарламаны орындау нәтижесінде 3 сағатта 2 амеба, 6 сағатта 4 амеба, 9 сағатта 8, 12 сағатта 16, осылайша 24 сағатта 256 амеба болады екен. балалар бүгінгі сабақта алған білімдеріңді жүйелеу мақсатында төмендегі тапсырманы орындайық берілген псевдокод бойынша есептің шартын құрастырып программасын компьютерде тексеріңдер және блок сызбасын сызыңдар біз бағдарламаны Python бағдарламалау тілінде орындаймыз берілген псевдокод бойынша программасын құру үшін мына сілтемеге өтіп компьютерде тексеруге болады және блок сызбасын дәптерлеріңе орындаңдар назарларыңызға рахмет сау болыңыздар